Ассалаумағалейкум, салам тағы да. Сосын айтарым Лұқман сүресінің 15-ші, 15-ші, 17-ші аяттары туралы. Ол бірақ тәпсіршілік емес менікі. Сол Лұқман сүресінің 15-ші, 17-ші аяттары арқылы өсиет айту бірінші басталады екен. Парызы. Өсиет айту парызы туралы айтылған дейді. Тәпсірін оқысам, тыңдасам, оқысам, сол жайлы айтып жүр көбісі. Ресейліктен өзі қақылдап отыр өзінше. Лұқман сүресін оқып алып, интернет арқылы қақылдап отыр. 15-ші, 17-ші аяттар арқылы Лұқман сүресін. Сон туралы айтайын деген, ол туралы мен түсінетінім жоқ, менікі өсиет емес. Адасу, анау не туралы? Дұға білемдігім туралы өзімнің. Мумин сүресін, Алақ сүресін, сосын тағы басқа 2 сүрені жаттап алуға, дұға қылып жаттауға сұраған мен. Дұға қылып жатпай тұрған. Өздеріңді дұға қағазын білесіңдер, сүраяттан туралы. Тағы қалтамнан алып кеттіңдер, анам арқылы. Сол айтайын дегенмен, сүре аяттарды дұға қылсақ, егер қысқа сүре аяттарды дұға сияқты жаттап жүрсеңдер, қалайда өмір сүріп жүргенде, өмірдің соңына дейін, тағдырдың соңына дейін бір тәпсіршіден, жай имамнан гөрі тәпсіршіден дем салған дұрыс тәпсіршіге. Тәпсірлердің ақысы ол. Сүре аяттарды дұға қылу. Әйтпесе олай жай текендікке жаттай беруге болмайды. Тағдыр құрып аласыңдар. Бәрі тылсым болып қаласыңдар. Өтірік ілім білім сияқты дұға қылып сойып жүруге болмайды сүре аяттарды. Негізінде сүре аяттарды олай қысқа дұға қылуға болмайды. Тәпсіршілерді қайтадан дем салғызу керек. Сүре аяттарды ендігәрі саттағысы келгендерге, дұғаларын жаттағысы келсе, тәпсіршілерге дем салғызсын, ақшасын төлеп. Мен де сөйткім келеді. Мен ата-анам құрт отырып психти салғасын, мен осылай құртуға шығамын. Әйтпесе қолым тисе сондай ғибадат туралы істейтін шараларым көп. Сол менің айтарым. Жай имамнан гөрі тәпсіршіден арабша түсінеді, арабша тәпсір айтады. Немесе жарайды, қазақша тәпсір айтатындар аз ғой. Көбінесе қазақтар мазмұндамайды асау жүр ғой. Енді тәпсірлерін дем салғандығы дұрыс. Қысқа сосын піратам деп, піратас сияқты соларды айтып жүреді. Піратас деген сол дем салып береді. Сосын қысқа дұға жаттап алады. Бір сүре аятты, түсінетін аятын үйренген туралы дем салып берсе болды ғой. Дұға үшін дем салып береді. Сосын піратасы қылып алады, соны солай дұрыс. Әйтпесе құртып аласыңдар, басқаша үйлестірсеңдер. Сүре аяттарды дұға қылып айтып жүру үшін бір тәпсіршіден дем салғызған дұрыс. Сүре аяттары қысқаша мағлұматтарын тәпсіршілер тез түсіндіреді ғой. Уақыт аз десе, өзің түсінесің бе деп толық мағлұматын сұрап алып, тәпсіршілер салыстырып барып дем салып беру мүмкін. Ал әйтпесе, Құран кітапта ілім білім қылып қақылдап тағы қайтадан ұстап алады да. Бәсе ілім білім деп тағы шыға келуі мүмкін басқа біреулер. Сондықтан тәпсіршілерін дем салса, тәпсіршілерін дем салсын. Жай құраншылар қайтадан дем салмай қойсын. Сүре аяттарды дұға қылып жаттасаң да солай ғана. Сол мен айтарым. Әйтпесе, сүре аяттарды құртпай өмір сүру керек. Бірақ әйтпесе, екінің бір-біріне ақыл айта береді. Лұқман сүресінің 15-ші, 17-ші аятты туралы солай қайтадан айнап барған артық. Көршіге ақыл айтқанша, имам біреуге ақыл айтқанша, тәпсірші ұстазы болмаса, мешіт имамын өтірік сөз сөйлеп жүрген болып шығады жұма күні. Сондықтан мешіт имамды өздеріне қарап жүрсін.
дінге кіріп шығып жүр болып шығады. Тағы басқа мәселелерде дінге кіріп шықпаңдар. Сол егер осының бәрін өтірік істесеңдер, бір-біріне тоғыстырмасаңдар, бір видеомды жалғанып тұр, керек амалдар, себептермен өтірік жала жаптыңдар, өтірікшілер болып шығасыңдар. Сол бұны дұрыс істемесеңдер, дінге кіріп шығып жүрген боласыңдар. Құран кітапты ілім білім деп дұға үйреніп алған болып шықсаңдар, чайка болып шығасыңдар. Дінге кіріп шыққан кафирдің сүресінде ғана. Мен қайта ақталып отырмын, мен псих деп тосады біріншіден. Сондықтан ол псих сөзін пайдаға шығарып отқан жоқпын бәрібір. Менің де өзім амалдарым бар, дайындап қойған. Солармен шұғылданғым келеді. Оны тұрақты жұмыс деген артық. Псих емеспін. Туберкулездік дәрісіне де мұқтаж емеспін, ол десе. Оның да туберкулезде жатқан артық еді, псих деген. Бірақ психбольницке жатқызып, екінші диагнозды жала жауып басында. Сосын тубдисенсорын өтіп басады салуға. Аяғыма суық тиді. Сондықтан аяғыма қайттан суық тиген болмын. Көп болса өтірік туберкулездің дәрі беріп тастап жүр, білдірмей. Көмектеседі ғой деп өтірік шақырып алып, ниеттендіріп солай. Дәріге ниеттендіріп неше де істейді. Туберкулездің дәрісін беріп қалып жүр ғой, білдірмей. Өтірік психтың дәрісі дей салып отыр. Аяққа суық тиген дәрісін беріп қалады көп болса олар. Температураның дәрісін беріп қалып жүр ғой, іріңге байланысты, өкпенің іріңіне байланысты. Аяққа да суық тиген температураның дәрісін беріп, іріңге байланысты. Сөге де көмектеседі. Бастың іріңдікілерді дәрі ішіп отыр ғой. Сол сияқты менікі өкпенің іріңінікі, бірақ сондықтан білдірмей өтірік дәріні ұқсатып бере салуы мүмкін. Мен негізінен туберкулезден жатып емделген артық, туберкулездің іріңнің дәрісін ішкен артық. Өтірік психбольница арқылы беріп отыр, бас істемейді деп пайдаға шығып отыр сонда. Екінші диагноз жауып, сонымен айтамын. Ал Лұқман сүресінің 15-17 аяттар туралы айтқыларым келсе, мен сол тәсір үшін дем салғызып барып, ақшасын төлеп барып, тәсір туралы уақытын бөлгізіп барып, дем салғызып барып, Лұқман сүресінің 15-17 аяттысын шаттап алып барып, біреуге өсиет айтып көріңдер, айтқыларым келсе. Ал терме, әндерді, кітап жазғандарды өтірік айта берсеңдер, олар өтірікші. Сөз тасыған болып шығады да, ұрлап алған, Құран кітапты сықалаған, ғасырлап. Бұрынғылар дұрыс болмай шықты ғой, Құран кітап ол кезде саудада болып шықты ғой. Құран кітап қарайды да, терме жол шығарып тастайды. Ол кезде Құран кітап қымбат болғасын, жұрт термені тыңдаған, қазір ешкім ондайға мұқтаж емес. Құран кітаптың өзі арзандағасын, жұрт терме дегенде тоқтап тұр, тоқтап қалады. Сондықтан кітап арзандап кетті. Құран кітап арзандағалы, кез келген кітап. Құран кітабы өйткені ең керек кітап. Сондықтан кітаптар арзандап кеткендіктен жазушылар одағыныкін библиотеканы кітап сөзінен алып тастау керек шығар мүмкін. Құран кітапты ғана, діни кітаптарды ғана кітап деп атап, басқаларды орыстар сияқты книга деп салуға болады. Мектептікін жазушылар одағыныкін книга деп салуға болады. Орыстармен қатар. Орыстарда қазақтардың сөздерін алып жүрген макро сондай сияқты сөздерін. Бізде орыстардың ключ дейтін сөзді алуға болады. Олар неге муфтият сөзін алған, тағы басқа. Муфти сөз қалған ойдың, бірақ макро сөзін олар неге қақылдап көріп отыр. Қазақтар өздері адасып көрген ғой, макро сөзін ойлап тауып. Құран кітап ілім білім деп, орыстар не сөз. Сол айтатын. Орыстардың жайған сонда менің адасым. Мен адасым, шын ауырып қалдым ғой. Бір түрлі сияқты бірден болып қалдым. Сосын жарайды, сезіктендім, дем салыпты, жетіп келіп отыр. Жөн айтпады ғой, кетіп қалды өздерінше, бетіне қарамайды. Бетіне қарамасаңдар, мә. Лұқман сүресінің 15-17 аяттың өздерің бәрі тауып бере алмайды шығасыңдар, қалай тоқтату керектігін. Мен осы
дем салсаңдар Лұқман сүресі жайында келісер едім, басқасына келіспеймін. Өсиетті өз інілеріме ғана айтар едім. Ал басқа сүретті оқи салып жай жүрсіздер, дем салып шай ішіп жеп, қонақта жүріп саласыңдар. Жай қонақта жүргенсіздер, ол сапарда жүргенсіздер. Маған сосын арнайы дем салдыңыздар қайтадан біреулердің үйіне, әркім снимать еткен лас жерлер ғой, ол керек емес сондай жерлер маған. Медресе дем салсаңыздар, қате дем салу болып шықты. Лұқман сүресінің 15-17 аятта, онан да Мүмин сүресі үй туралы дұғаны жаттадым ол мен. Сол туралы дем салу болатын көп болса. Үйде жайлы болуға, психбольницадан шыққанда үйден жайлы болсын деп. Мүмин сурасы 13 аятын жаттадым. Сол айтады. Сосын тағы басқа. Аллах сүресі 1 аятын жаттадым. Сол туралы дем салуына калима шахада. Исра сүресі 24 аят жаттадым. Ата-ана туралы. Солар туралы дем салатын едім. Тәпсіршілігін жауап берсе, арабша түсініп, сөзде ғана дем салатын едім. Мен үшін танып қалдым, соның бәрін оның алдында түсінбеймін. Сондықтан өте дем сала керек. Бірінен бір асып, жай бақсы біреулер ғой. Ешқандай бақсын менсініп көрмеппін. Құран кітап туралы, дін туралы ғана бас сауғалап көрдім. Құран кітап ол кезде қымбат болды, содан кейін арзандағанда бақсылардың бәрі арзандап кетті. Құран кітап арзандағалы, сол айтамын. Лұқман сүресі 15-17 аятын жаттасам бana өсиет қылып айтар едім. Мен ол аяттарды білмеймін, сондықтан өсиет емес бұның. Қорғану мәселесі псих деп тастануларын, псих деп тастағалы. Өздеріңіз өсиет қылып айтып жүрсіздер. Лұқман сүресін білмесеңіздер, өздеріңізге өтірік шығар. Алхамдулиллах. Ла илаха иллаллах Мұхаммад расулуллах. Ассаламу алейкум, салам бағалыңа тағы да. Менің айтарым осы. Құртқан сіздер шығар, мен емес. Біздер мен сияқтылар бар, алыстамыз бір өмірде. Сол.